Солтүстік өңірде күн ашылып, егінге қайта орақ түсті. Диқандар қазір 2 миллион тонна астық жинаған. Күзгі дала жұмыстарына 7000-нан аса комбайн жұмылдырылған. Ал енді биылғы егіннің шығымы қандай? Сапасы не күйде? Оны алқапқа барған тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлынан білейік. Биылғы күз солтүстік қазақстандық диқандар үшін оңайға соқпат, орақ науқаны басталар тұста толассыз жаңбыр жауып, дала жұмыстары тоқтап қалды. Енді күн ашылып, комбайндар егіс алқаптарына шықты. Осы жаңбыр көп болғасын қиыншылық болды. Оған қарамай енді жинаватсық бидайды. Качествосы жақсы. 23-24% клейковина, влажность 13%. Биыл облыс бойынша 4,5 миллион гектар жерге дән себілді. Жауын шашын бидайдың ылғалдылығына әсер етпей қойған жоқ. Сондықтан қырманда астықты кептіру жұмыстары қатар жүріп жатыр. 300 тонн сутки сушит у нас. Қазір күніне 300 тонна бидайды кептіріп жатырмыз. Қондырғылар тәулік бойы жұмыс істейді. Құрғатылған өнімді қоймада сақтап, келесі жылға тұқым қорын жинай бастадық. Өңірде 50-ге жуық элеватор бар. Жиналған астықты кептіріп сақтауға үкіметтен арзандатылған қосымша жанар жағармай берілді. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша бүгінгі аталған лицензияланған астық қабылдау кәсіпорындарына бүгінгі түскен жалпы көлемі 340 мың тоннаны құрайды. Алқаптан бүгінгі 2,1 миллион тонна астық жиналды. Оның гектарына 17,1 центнерді құрайды жалпы өнімділігі. Өңірде орақ науқанын ұйымдастыру жөнінде жедел штаб құрылған. Ендігі міндет әр ашық күнді мейлінше пайдаланып, ырыс дәнін ысырапсыз жинап алу. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, солтүстік Қазақстан облысы, 24 KZ.